Алла Тағала Құранда айтады, біз қалаған құлымызға қыз баласын береміз, қалаған құлымызға ұл баласын береміз, қалаған бедеу қыламыз дейді. Осы жерде ғалымдар айтады, неге Алла Тағала бірінші қыздан бастады дейді. Осының өзі рөл ойнайды екен ғой. Неге Алла Тағала баладан бастамады? Қыз баласын береміз, қаласақ ұл баласын береміз деді. Өйткені Алла Тағала бізге білдіріп тұр дейді, қыз қымбатырақ, қыздың тәрбиесі қиындау. 3 қызы барға не еді? Жәннет. 3 баласы деген жоқ, 3 қызы барға. Және қызы бар үйге Алла Тағала періштелер қояды, сол үйге береке тілеп тұратын. Үйленсек кім боламыз? Иманымыз бүтін болады. Жәннет кімнің аяғының астында? Аналардың аяғының астында. Алла Тағала әйел адамдардың дәрежесін көтерген. Сол үшін қызды бірінші қозғап тұр. Жігіттер біліңдер дейді. Қыз, мына кейбір жігіттер бар бізде, ақымақтар. Жақында бір әйел жазып жатыр. 3 қыз туған ғой. Күйеуі сөйтсе сенің ішіңде бір бәле бар деп қуып жүрген ғой. Қыз туа бересің деп. Жігіттер, әйелің қыз туып жатыр ма? Сен кінәлісің. Өйткені Алла Тағала Құранда айтқан, еркектер әйелдерінің егін зары деген. Әйелдер еркектің егін зары. Сен не егесің, соны аласың деп тұр. Оны кім еккен? Шынында да. Негізі тағдыр ғой, бірақ шындап келген кезінде әйел адамның кінәсі жоқ. Әйел еркектен көтереді ғой. Ал бірақ қыз баласы барлар, Алла Тағала қыз баққандарға жәннатты берем деген дұрыс тәрбие бере алса, бұл жауапкершілік үлкен нәрсе. Сол үшін Алла Тағала Құран